мінекей телеграмға кірдіңіз ғой да мынау телеграм сізде мына жоғары жанда үш кнопканы бассаңыз мына жерде үш кнопканы басамыз міне мына жерде бізде настройки деген тұр ағылшынша болса сізде мына жерде мынандай сурет болу керек мінекей иә сізде осылай ағылшынша жазылып тұру керек соны жазып алыңыз настройки деген тұрады сосын язык сізде мына тоже мына жерінде ағылшынша жазылып тұрады бірақ мына смайлик тұрады осыны қарайсыз да язык деп мысалы мен қазір englishқа өзгертіп алайыншы міне қараңыз үш кнопканы бастық не істеп тұр міне Settings деп тұр иә басамыз сеtтингсті ә, language деп тұр соны басасыз дағыны русский деп өзгертіп аласыз осылай міне біз ә, языкты өзгертіп алдық енді ө, осы телеграм каналға біздер черновой чат ашып ала аламыз қалай